Сіздермен бірге мен Расул KZ. Я мен YouTubeқа жаңадан келгенмін. Бұл менің YouTube'тағы алғашқы видеом. Я бірақ мен бұл видеоны, бұл ой, я видео, бұл ойынның мен атын ұмытып қалдым. Достар, бірақ бұл ұшатын ойын. Осылай ана ұшақ, ана қанатыңды таңдайсың. Менің ойымша мынау жақсы сияқты, достар. Машина ала алмаймын, потому что бұл ойында мен жаңа ойнап жатырмын. Кішкене дауысын басайын, достар. Кеттік, ал кішкене тағы дауысын басайыншы, достар. Әйтпесе не толып кетті. О, достар, сіздерге қызық болу үшін мен дейтін бір таксист боламын. Таксист. Міне мына ұшамын, сосын ана жақтағы бір біздің клиентімізді алып кетемін. Біз таксиміз, короче, достар. О, дәл қасымда екен ғой. Негізі жүріп те бара салуға болады. Так, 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 достар, сіздер дейтін босатқанша лайк басып, подписка істеп, комментарий жазып кетіңіздер. Сосын мен көп видеолар шығарып, қызықты видеолар шығарамын. Достар, мен жағынағы, бағанағы клиентті апарып тастадым өз жағына. Ал мен өзім жүрмін. Так, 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 стоп, стоп, стоп. Достар, реклама болып кетеді, мен сезіп тұрмын. Сезіп тұрғанда енді мына жерде бес-ақ пайыз деп тұр ана неде. Бұл, достар, реклама өтті. Мынау кішкене қатып жатқан сияқты. Потому что менің телефоным ескі. Ескі, ескі, ескі. Ана жерге тоқтай аламыз ба? Жоқ, тоқтай алмаймыз. Чё-то қанатымды ауыстыратын сияқтымын, достар. Бұдан да күшті қанат бар негізі. Қазір көрсетейін ба? Бұл емес. Мына әдемі сияқты да, достар, бірақ қисық тұратын сияқты. Бірақ кішкене басқасы. Мынау не болып кетті, достар? Мынау қанаты кішкентай. Мынау торғай сияқты ма? Міне осы, достар, осы кайф қой мынау. Маған қатты ұнайтын. Кеттік давай. Басамыз. О, кайф шығарады. Достар, мен сіздерге бір не көрсетейін ба? О, кеттік давай. Артта ол. Артта ғой, артта. Кеттік, сол жаққа бара берейік. Ұшып барамыз ғой, кайф қой. Достар, осындай машинені мен алғым келеді шын өмірде. Но бірақ ондай машине жоқ. Мына қасқа дейтін орманда не істеп жүрсің, ей? Е, ыңқылдамашы, ей. Let's go. Кеттік па бұл? Жүр. Аузын жаптап отырсың. Шаңғыламай отыр. Мен де шықтым ғой. Жоқ, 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 түспе, түспе, түспе. Ей, жақтың ғой, бара салмайсың ба ана жермен жолдан өтіп. Мына қыздың ше басы істемейтін сияқты. Секіріп жатсың ба, не бәле машинаның үстінде? Отырсай бір жерінде қыста. Бұл. Thank you. Оқасы жоқ. Е, бой, тағы оқыдым ғой. Дай 5 қояйыншы. Давай, мә, көтеніне бір тебейін. Давай. Ай, осындай болады ше? Неге?